Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер. Банк құқығы пәнінен өтетін тақырыбымыз банк және банктік қызмет ұғымы. Сабағымыздың мақсаты банк және банктік қызметті жайлы тереңірек білу, нормативтік актілермен қолдануды әдетке айналдыру, рухани даму деңгейі жоғары тұлға ретінде жетілуіне жағдай туғызу. Білімгерлердің сабаққа деген белсенділіктерін арттыру мақсатында жүректен жүрекке атты әдіс тәсілді қолдану. Білімді бағалау жүйесі. Сабаққа қатысуы 10 балл, өз пікірін білдіру 20 балл, үй тапсырмасын өткізу 20 балл, сабаққа белсенділігі 20 балл, ғылыми көзқарасын білдіру 10 балл, материалды толық меңгеру 20 балл. Қарастырылатын сұрақтар: банк құқығының пәні, банк құқығының мәні мен мазмұны. Банк итальянша банку айырбас деген мағынаны білдіреді. Ақша қаржылары мен қорларын жинақтау, беру, мекемелер және жеке адамдар арасындағы өзара төлемдер мен ақшалай есеп айырысуда делдалдықты жүзеге асырады. Банктің пайда болу тарихы: алғашқы банктер орта ғасырда солтүстік Италияда, кейіннен Германия мен Нидерландта сауда орталықтарында пайда болды. Банк ісінің ілгері дамуына әсіресе 1716-1720 жылдар аралығында Франциядағы Джон Нало банкінің ықпалы зор болды. Ол алғаш рет ақша эмиссиясын жүзеге асырды. Оның шығарған банкноттары айналым барысында мемлекеттік қағаз ақшаға айналды. Басты мақсаты пайда табуды көздеген банк өнеркәсіп пен сауда капиталдарының мол ақша қаржылануын өзіне тарта бастады. Олар қарызға металл ақша беруден енді ірі өндірістердегі борышқорлардың міндеттемелері арқылы кредит беруге және клиенттердің ағымдағы есепшоттарына ақша аударуға көшті. Сөйтіп қарыз капиталының қозғалысы ұйымдастырылып, ерекше қаржы кәсіпорны ретінде өріс алды. 1991 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін бір қатар міндеттерді орындау керек болды. Солардың ішінде ең маңыздысы болып дербес банк жүйесін құру болды. Реформалар нәтижесінде қос деңгейдегі банк жүйесі құрылды. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының президентінің Қазақстан ұлттық банкі туралы заң күші бар жарлығы 30 наурыз күні 1995 жылы белгіленді. Депозит көлемі ұлттық валюта есебінде 22 миллиардтан асты. Қазақстан Республикасында бірінші деңгейлі банк эмиссиялық банк, сондай-ақ екінші деңгейдегі банктер құрылды. Қазақстан Республикасының ұлттық банкі жоғары деңгейдегі орталық банк болып саналады. Ол өз қызметін Қазақстан Республикасының президентінің 1995 жылғы 30 наурыздағы Қазақстан Республикасының ұлттық банкі туралы заң күші бар жарлығы бойынша жүргізіледі және осы жарлыққа сай президентке есеп береді. Коммерциялық банктер жеке клиенттердің ағымдағы есепті жүргізу, коммерциялық несиелерді ұсыну және тағы басқа қызметтерді атқарды. Салымдары түрінде тартылған негізгі түрдегі ақша капиталдары мен сақталған ақша есебінен барлық салдағы кәсіпорындар үшін әмбебап банктік операцияларды жүзеге асыратын кредиттік мекемелер болып саналды. Білімгерлерді сергіту мақсатында әріпке сай сөз құрастырыңыздар. Армысыздар ағайын, эфирде білу маңызды хабары. Біз бүгін банк клиенттерінің құқын қорғау туралы айтатын боламыз. Ал студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы ұлттық банк орталық филиалының директоры Әмірбек Сәңкібаев. Қош келдіңіз. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Бізбен хабарласып, өз сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Сондай-ақ біздің
Фейсбуктағы парақшамызға да өз сауалдарыңызды жолдауға мүмкіндік бар. Сонымен Әмірбек Бөреолы, сұхбатымызды бастамас бұрын кіріспе сюжетке кезек берсек. Тұтынушылар құқығын қорғау мәселесімен 2016 жылы Ұлттық банкке жеке және заңды тұлғалар тарапынан 13020 өтініш келіп түскен. Олардың 68% екінші деңгейлі банктердің қызметіне, 4% сақтандыру ұйымдарына байланысты. Келіп түскен өтініштердің нәтижесінде банктерге қатысты 76 шара, сақтандыру ұйымдарына қатысты 18 шара, басқа да қаржылық ұйымдарға қатысты 2 шара қолданылған. Енді шағын бейне материалда көргеніміздей 13000-нан астам арыз шағым келіп түскен екен сіздерге. Жалпы қандай қызмет түрлеріне және қандай мәселеге қатысты арыз өте көп? Дұрыс айтасыз, мына статистика көз жүгіртетін болсақ, соңғы 3 жылда мына арыз шағымдар көбейіп келе жатыр. Бір жағынан бұл дегеніміз мына тұтынушылардың сауаттылығы артып баратыр деген сөз. Жаңа айтылып кетті, 2016 жылы 13000-нан астам шағым түсіп келді. Оның бәрі мына заңмен реттелгенімен қаралады. Тек қана бұл банктерге қатысты емес, бұл басқа да жаңағы мәселелер бойынша қарастырылады. Жаңағы бағалы қағаздар, сақтандыру ұйымдары туралы біз соны заң аясында қарап, егер де қаржылық ұйымдар оның ішінде мына банктердің қандай да бір нарушение дейміз, соларды кездесетін болсақ, заңды түрде біз жаңағы әкімшілік істер қозғап, және де мына шаралар соларға қолданамыз. Енді соңғы 5 жылда 300%-ге дейін өсіпті. Жалпы бұл немен байланысты, және мүмкін азаматтар өздерінің құқықтарын қорғау ісінде белсенділік пе? Немесе қаржылық белсенділік пе? Бұл немен байланысты деуге болады? Оны дұрыс айтасыз, бір жағынан біз соны байланыстырып отырып, мына көп азаматтарымыз өзінің құқықтарын мына қорғады деп. Екінші жағынан мына оны байланыстырып отырғанымыз, мына өздеріңіз білесіздер, 2 жыл бұрын мына ипотекалық қайта қаржыландыру туралы бағдарламасы қабылданды. Сонымен де байланыстырып отырдық. Ипотекаға да байланысты саны өсіп отыр дейсіз. Соған байланысты. Енді бізде несие берушілер, банктер өздерінің құқықтарын, міндеттерін өте жақсы біледі. Себебі олардың өздерінің заңгерлері бар, штаттары бар. Нағыз соған мамандаған. Ал енді қарапайым халық, қарапайым ауылдағы азаматтар әсіресе өздерінің құқықтары мен міндеттерін несие алған кезде көп жағдайда біле бермейді. Осы орайда енді бұған дейін де көп айтылып жүр, барлық жерде жазылып жүр, сіздің қандай ақыл кеңес бересіз? Және шағымданам деп келсе, Ұлттық банкке кез келген азамат келіп өзінің арызын, өтінішін қалдыра ала ма? Осы жөнінде айтсаңыз иә. Өте дұрыс сұрақ, мына несие алушы не білу керек деген. Қарапайым сөзбен айтатын болсақ, несие алушы ең алдымен сол несиені қалай қайтарамын деп өз-өзіне сұрақ қойған дұрыс болады. Бұл тәртіп жағынан алатын болсақ. Ал енді мына құқық жағынан алатын болсақ, несие беруші мен несие алушының арасындағы қарым-қатынас келісімшартпен реттеледі. Сондықтан да несие алушы банкке барған кезде ең бірінші сол келісімшартты дұрыс айтып отырсыз, мұқият оқып танысу керек. Бір, екіншісі түсінбеген жерін банк қызметкерлерінен талап ету керек. Олар түсіндіруге міндетті. Үшіншіден және де бір ғана банкке барып шектелмей, бірнеше банкке барған дұрыс, өйткені банктің арасында да бәсекелестік бар. Сол келісімшарттарды салыстырмалы түрде қарап, өзінің тиімділігін қарап, сосын шешім қабылдаған. Тағы да маңызды нәрсе нені білу керек деген, ол дейтін мына заңнамада банктерге қойылатын талаптар бар. Біріншіден ол мына шарттың мәтіндері дейміз, мына абзацтар, шрифтер дұрыс жазылып, несие алушыға дұрыс көрсетілу керек. Екіншісі мына несие алушыға жадынама беріледі. Бұл дейтініміз мына несие туралы қысқаша ақпарат. Тағы да несие алушыға ақыл кеңес деп айтатын, ол мына шарттың мәтіндері бар, солардың негізгілері егер де несиені қайтарылмаған кезде мына несие тарихы бұзылады. Екіншіден мына мүлікті кепіл дейміз, мына залоговое имущество, ол сатылып кетуі мүмкін. Үшіншіден өзінің жаңағы карточкасында есеп шоттарындағы ақшаларына тыйым салынуы мүмкін. Сосын тағы да айтатын мәселе, ең маңыздысы бұл несие енді ақшаның құны болғаннан кейін мына бүкіл ставкаларын қарап, соның бәрін салыстырып, өзіне тиімділігін таңдау керек. Жақсы, демек бір сөзбен айтқанда, несие алған кезде асықпау керек, жан-жақты қарау керек, ақылдасу керек, кеңес беру керек. Тағы мынандай маңызды сауал, Ұлттық банкке жаңа айтып кеткен сұрақтың екінші бөлігі, кез келген азамат келіп өзінің арызын қалдыра алады ғой. Жалпы сіздер осы бағытта қалай қызмет атқарасыздар? Бір алгоритмін айтып бересіз бе?
Дұрыс айтасыз, ұлттық банктың негізгі функцияларының бірі, мына қаржылық қызметті тұтынушылардың құқықтарын қорғау болып табылады. Бұл заңда қадап айтылған. Сондықтан да мына республика бойынша әр өңірлерде мына филиалдар жұмыс істейді. Олардың басшыларында қабылдау күндері болады. Бізде арнайы бөлім бар. Жаңа көрсеткіштің айтып тұрғандай саны артып келе жатыр. Біз мысалы Астанада мына практиканы енгіздік. Мына тұтынушылардың арыздар қалай қаралады? Бұл арнайы бұларға талап жоқ ешқандай, бірақ заңмен белгіленген, ол жаңағы жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарайтын. Ол жерде керісінше мына құзыретті органдардың ана соларды барынша қарап, неғұрлым тез қараудың мерзімдері көрсетілген. Біз соны қарап, сол мерзімдерде жауап береміз де, тек қана сонымен шектелмей, біз мына Астанада практика енгіздік. Егер де қандай да бір тұтынушының бір жағдайы шешілмей, жылдар бойы қаралып жатса, біз бір стол басына сол осындай тұтынушыларды, азаматтарымызды шақырып, бір стол басына жаңағы қаржы ұйымдарының нелерін шақырып, оң шешім өкілдерін шақырып, табуға сондай жиналыстар өткізіп отырамыз. Енді бізде хабарласып отырған көрермен бар екен, телефон арқылы соған кезек берсек. Тікелей эфирдес, сұрағыңызды қойсаңыз болады, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен Шымкент қаласынан хабарласып тұрмын. Менің үйім кепілдікте тұр банкте. Алайда сносқа кетіп тұр. Ешқандай өтем ақысыз. Ендігі кезекте банк тарапынан мен өтініш білдірдім. Маған көмек көрсетіңіздер. Сіздер де жаңағыдай сотқа шағымданып, неге біздің қарамағымызда тұрған үйді қалайша олар сносқа жібереді, бір кейінсіз. Ең болмаса банк неге талап етпейді өздерінің жаңағы өтем ақысын, соны төлеп берсін, кредитті жауып берсін. Сол жағынан банк жағынан ешқандай көмек жоқ, тек қана айтатындары досрочное погашение немесе басқа залог орнына қойыңыздар дейді. Сіз Шымкенттен хабарласып тұрсыз, бұл қандай банк? Өкінішке қарай байланыс үзіліп кеткен сияқты. Дұрыс айтып отырсыз, жаңа мен айтайын деген. Бұл жеке сұрақ болғаннан кейін мына телефон соққан азаматымызға сол өңірдегі біздің ана филиал директорыне барсын деп ақыл беремін, оны ескертіп айтып қоямыз да. Жеке сұрақ, бірақ жалпы алатын болсақ, бұған жауап беретін болсақ, жаңағы ұсыныс деп айтып отыр ғой. Ол кезде ана құжаттарды мұқият қарап, сосын ана ұсыныс болғаннан кейін ана әкімдіктен шығатын шешім бар, солармен қарап барлық жан жақты қарау керек. Енді жаңа хабарласқан соңғы хабарласқан көрерменімізге айтарымыз, біздің редакцияға хабарлассаңыз болады, немесе біздің фейсбуктағы парақшамызға да жазсаңыз болады. Енді міне Әмірбек Бөріұлы Шымкенттегі филиалдың әріптесіне, директорына хабарласып айтамыз. Сіз міндетті түрде барып, сол жерде өзіңіздің сұрақтарыңызды қойып, қабылдауында болсаңыз болады. Енді бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Жалпы сіздердің мекеме ұлттық банк екінші деңгейдегі банктердің несие саясатын араласыла ма? Және мына жасырын комиссия деген мәселе бар. Осымен қалай қазір жұмыс жүргізілуде? Жалпы халықтың бұған көңіл күйі қалай? Бұл туралы заңда арнайы бап бар. Сол бапқа сәйкес мына банктер өз комиссияларын, тарифтерін дербес белгілейді деген. Сондықтан да ұлттық банк мына екінші деңгейлі банктерге қандай да бір несие алушыға осындай ставкамен, комиссиямен несие бер деп әрине нұсқаулық ретінде айта алмайды, өйткені бұл нарықтық экономика. Бірақ сол бапта мына банктерге қойылған шектеулер бар, шектеулерді банктер ескеру керек. Бірінші, ол келісім шартты бір жақты өзгерте алмайды. Екіншісі, өзгерткен жағында да бұл несие алушының жағдайын жақсарту жағына кеткен. Үшіншіден, мына жылдық тиімді мөлшерлеме бар, соны біз әрдайым қадағалап нақтылап отырамыз. Өздеріңіз білесіздер, 2007-2008 жылдар мына қаржылық дағдарыс болды. Содан бері заңнамаға көптеген өзгерістер енгізіліп жатыр. Оның барлығы мына тұтынушылардың құқықтарын қорғауға бағытталған. Мысалы алатын болсақ, сол кездегі ахуал мен қазіргі ахуалды әрине салыстыруға болмайды, бірақ сол кездегі ана теңгерімсіздік, мына теңсіздік дейді, банк пен клиенттің арасындағы байқалады. Сол кезде келісім шарттарды алатын болсақ, клиенттің құқықтары аз болып, міндеттері көп болған. Керісінше банктерде міндеттері аз болып, құқықтары көп болды. Сондай қазір енді байқалмайды, сол осыған байланысты мына ұлттық банк көптеген өзгерістер енгізіп, сол барлық өзгерістер мына тұтынушылардың құқықтарын қорғауға бағытталған. Бағытталып келе жатыр. Енді бізде тағы көрермен бар екен, байланысқа шығып отырған. Тыңдайық. Тікелей эфирдесіз. Сұрағыңызды қойсаңыз болады.
Өкінішке қарай үзіліп кеткен екен, енді ары қарай жалғастырайық. Жалпы мына сақтандыруға байланысты тағы біраз мәселелер бар. Сақтандыру төлемі, несиенің төлем мерзімі біткеннен кейін біраз сарапшылар айтады, ол қайтарылады дейді. Кейбір екінші деңгейдегі банктің өкілдері айтады, ол қайтарылмайды дейді. Осы жөнінде не деуге болады? Бұл өзі қай жерде шындық? Бұл сәт жиі қойылатын сұрақтардың бірі, сондықтан да бұны әрбір келісім шартты қарап, мұқият қарап айту керек, өйткені кейбір сарапшылар бір кешіріңіз, бізге тағы бір көрермен хабарласып отыр екен, үзіліп кетпес үшін тыңдап алайық, сосын бұл сұраққа қайта ораламыз. Тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыз ба? Иә, тыңдап тұрмыз. Мен сіздерге банк қызметкеріне сұрақ қояйын, мен 2006 Я сұрағыңызды қойсаңыз болады. Өкінішке қарай байланыс тағы үзіліп кеткен сияқты. Жаңағы кепілге байланысты. Бұл жерде айтып сарапшылар басқа бір келісім шартты қарайды, басқа келісім шарттар осындай болу керек деп жаңағы ақыл беріп отыратын шығар. Бұны нақты әрбір келісім шартты қарау керек. Бірақ қысқаша айтатын болсақ, жалпы екі реже бар. Бұл маңызды. Біріншісі, кейбір банктер мына мүлікті кепілдейміз, мына залоговый имуществоны сақтандыруға талап ете алады. Бірақ бұл жерде ең маңыздысы банк шартымен мына несие алушыға сол сақтандыру ұйымын таңдауға ешқандай құқылы емес. Ол бір. Екінші реже, мына азаматтық кодексте белгіленген несие алушыға мына банктің шартымен өзінің өмірімен және денсаулығына ешқандай жүкте алмайды. Енді тағы бір қоғамда, жалпы елдің ішінде талқыланып айтылып жүрген мәселе коллекторлардың қызметіне байланысты. Жалпы коллекторлардың қызметі қаншалықты қазір реттелген, жолға қойылған және ол қалай алдағы уақытта дамуы мүмкін? Себебі өте көптеген пікірлер бар бұған қатысты. Мына көтеріп отырған мәселеңіз өте күрделі. Шынымен де қазір қоғамда, мына ел арасында коллекторлық компаниялар туралы теріс, жағымсыз пікір қалыптасқан. Бұны ашып айтуымыз керек. Бұл дегеніміз мына ұлттық банкке көптеген жаңа арыздар келіпсе, соның ішінде осы коллекторлық компанияларға, олар борышкерлерге дөрекі сөйлеп, ар намысына тиетін сөздер айтып, күн түндемей телефон шалып, жаппай мына құқықтарын бұзылып жатыр деген. Өздеріңіз білесіздер, қазір парламентте коллекторлық қызмет туралы заң жан жақты қаралып жатыр. Біз ойлап отырмыз, енді жақын арада парламент мақұлдаса, елбасы қол қойса, жақын арада бұл заң күшіне енеді деп. Арнайы. Иә, бұл заңның ең мақсаттарының бірі осы борышкерлердің құқықтарын сақтау. Егер де мына статистика көз жүгіртетін болсақ, қазіргі кезде елімізде 1 миллионнан астам адамда 1,5 триллион теңге құрайтын 90 мыңнан проблемалық кредит дейміз, 90 күннен асқан қарыздар бар. Бұл дегеніміз не? Бұдан енді үлкен цифрлар, бірақ қорықпау керек, көптеген елдердің бұндай проблема бар, бұны заң аясында шешу керек. Енді әрине халық несиені алған кезде қайтармайын деп алмайды, өйткені өмір болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болады, мына денсаулығына байланысты, тұрақты жұмысын жоғалтуына байланысты. Сондықтан да мына біздің мақсатымыз мына борышкерлер мен коллекторлық компаниялардың арасындағы қарым-қатынасын осы заң аясында. Сосын тағы бір айтатын кетейік. Кешіріңіз, бізде тағы бір көрермен бар екен, тыңдап алайық. Тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менде сұрағым бар еді сіздерге. Мен семей шығыс қазақстан хабарластым, аягөз қаласы. Мен негізі осы уақытқа дейін алматыда тұрғанмын, алматыда жұмыс істеп сол несие алған болатынмын. Бірақ та қазір жұмыстан шығып кеткеннен кейін 3 ай үйдемін. Банкке заявление жазып едім, ешқандай ұсыныспен мені қабылдамады. Ал мен қазір беретін қазір ақшам жоқ, өйткені жұмыссызбын. Ал банк сондай нені қарастыра ала ма? Мысалы 1 ай 2 ай тоса тұру немесе уақыт беру дегендей. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті, иә. Өте жиі қойылатын сұрақтардың бірі. Бұл да енді әрине айтып отырмыз ғой, жаңағы өкіншісі банкке хабарласып ешқандай ұсыныс жасаған жоқ дейді. Әрине осы айтар кеңесіміз бар, өзің құқығын қорғап, егер жаңа банк ешқандай шешім қабылдамаса, жаңа өңірдегі ұлттық банктің филиалдарына барып шағымдану керек. Ұлттық банктің филиалдары бізде міндетті түрде соны жан жақты қарап, тек қана жаңағы жазбаша түрде жауап бермей, ана банктің өкілдерін шақырып, сол жан жақты қарау керек. Құқықтық жан жақты кеңес береді, мәселені егжей тегжей қарайды ғой. Иә, иә. Енді бізде тағы көрермен бар екен, сұрағымен хабарласып отырған, соған кезек берсек, тыңдап тұрмыз. Алло. Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам. Ассалаумалейкум. Мен мына Шымкент қаласынан звондап тұрмын. Алиев Жанархан деген бірінші сорттағы инвалид едім де.
қай банкке барып бір 200 мың теңге кредит сұрайын десем, қай банкке барсам да есің аузынан измайдыке бермейміз деп қайтарып жібереді мені. Кіргізбейді ары қарай, ішке қарай. Инвалидке кредит берілмейді дейді. Неге дамуға барып миллион алдың келіп отқан жоқ. Маған 200 мың теңге керек та. Соны қалай алсам болады, соған бір көмек беріп отырсыз ба? Жақсы, иә. Түсінікті сұрақ, әрине өмірі болған соң әртүрлі оқиғалар да болады. Бұған қатысы неде болады? Бұл енді өкінішті, жаңағы барып банктердің есік алдынан өсіп қайта жүріп жатқан азаматтарымыз, бұл әрине бұл дұрыс емес. Енді жеке сұрақ болғаннан кейін бұны жаңа жоғарыда айтып кеттік қой, нарықтық экономика. Біз екінші деңгейлі банктерге нұсқаулық ретінде осындай азаматқа несие бер деп айта алмаймыз әрине, бірақ міндетті түрде жаңа арызын қарап, жан жақты қарап, егер де қандай да бір сәйкестік келмейтін болса, әңгімені ашып дұрыстап қабылдап, адам да соған дұрыстап жауап беру керек. Дұрыс, енді бұл заң тұрғысынан көрі былай этикаға, жалпы мораль, адамшылыққа келеді ғой. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Осы жуырда мынандай ақпарат көзіме түсті. Ұлттық банк азаматтарға тегін құқықтық кеңес береді екен. Бұл енді шыны керек көп жерде жариялана бермейтін, айтыла бермейтін ақпарат екен. Осы жөнінде айта кетсеңіз, қайда хабарласу керек, азаматтар өз құқықтарын біліп жүру үшін, сіздермен байланыс орнату үшін? Себебі бізде кішкене ұлттық банк десе, ол бір жабық, үлкен бір қазына, немесе теңгені шығаратын үлкен бір ұйым, мекеме сияқты қабылданады. Ондай болмау керек, өкінішті енді, мына қоғамда ондай болмау керек. Біздің тұрғанның тікелей тапсырмасы бар, өздеріңіз білесіздер, ол мына ашық түрде сіздермен жұмыс жасайды. Әрине, егер Астана қаласын алатын болсақ, бейбітшілік 21-де орналасқан ұлттық банк, біздің есігіміз әрдайым ашық, телефон 70-33-13 телефонмен хабарласуға болады әрдайым. Бұдан бөлек барлық өңірлерде жаңағы филиалдар істейді, оларға хабарласуға болады. Тағы да бір, ақпараттық жүйелер қатты дамығаннан кейін, былтырдан бастап өздеріңіз білесіздер, мына НБК Нацбанк деген жаңағы қосымша мобильдік телефондарға енгізілген, бұл тегін. Сол ақпараттық жүйеде тікелей мына ұлттық банктің қызметкерлерінен тікелей сұрақ кеңестер ақылдар алып отырады. Сұрақ-жауап линиясы бар ғой. Оған соған тіркеліп, сұрағын жіберіп, кез келген адам өзіне құқықтық, сондай қаржылық саладағы кеңес алуына болады. Жақсы екен. Енді тағы бір маңызды мәселе, кеше ғана елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық банктің төрағасын қабылдады. Бірқатар мәселелер айтылды. Соның ішінде мына әлсіз банктерді біріктіруге бейімделуі тиіс деген мәселе. Және бұдан бөлекте мәселелер айтылды, жаңалықтан көріп білдік. Осы жөнінде не деуге болады? Жалпы алдағы уақытта қандай мәселелер басты назарда болуы тиіс? Дұрыс айтасыз, кеше ұлттық банк жылдық есебін елбасына тапсырды. Жаңағы бәсекелестікті айтатын болсақ, үнемі елбасының қадағалауында әрине қазір 30-дан астам бізде екінші деңгейлі банктер бар. Біздің ВТО дейміз, соған кіргенге байланысты мына кәсіпке бәсекелестік артқан сайын әрине жаңағы требование дейміз, солардың бәрін күшейтіп келе жатырмыз. Енді жаңа банктердің бірігуі деген мәселе, банктер біріккен кезде салымшылар немесе несие алушылар, жалпы клиенттердің ешқандай құқықтары бұзылмайды. Бұл қаншалықты сондай бір жүйелі түрде, сондай бір гармониялық түрде жүзеге асады деп ойлайсыз? Бұны ұлттық банк бақылайды ғой, бұл банк екінші деңгейдегі банктерге бірігіп жатса алдағы уақытта. Біз заң бойынша қолайсыздықтар, проблемалар болмайды. Қадағалап отырамыз. Ең бастысы осы банктер өздерінің ниеттері болу керек, ол бір акционерлерінің. Болған кезде бұл заң түрде барлығы іске асады. Ең бастысы ұлттық банктің мына қадағалауында сол банктің клиенттері ешқандай құқықтары бұзылмай болып табылады. Енді құрметті Әмірбек Бөріұлы, біздің хабарымызға келіп, жан жақты ақпарат бергеніңізге көп рахмет. Ұлттық банктің қызметіне көп азаматтар қазір қарап отыр, бақылап отыр. Себебі қазір бүкіл әлемде сондай қаржылық тұрақсыздық, экономикалық қиындықтар бар. Ол әрине біздің мемлекетімізге де әсер етіп отыр. Сондықтан сіздердің жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Сіздерден тек жақсы жаңалық күтеміз және жақсы шешімдер күтетін боламыз. Көп рахмет, келіп жан жақты ақпарат бергеніңізге. Рахмет. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық. Бүгінгі алған білімдерін шығу парағы әдісі арқылы сабақты қорытындыласақ.
Үйге тапсырма. Қолданылатын әдебиеттер.